Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз қазіргі хит болып жатқан тарыдан және қызыл ірімшіктен жасалынған пирог дайындаймыз. Өте дәмді, ұлттық дәм береді. Барлығыңызға жасап көруге кеңес беремін. Ең алдымен жуып тазартылған тарымызға ыстық суды құйып, бұқтыруға қойып қоямыз. Содан соң ұнымызды, қантымызды, разрыхлителімізді және де жұмсақ сары майымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Содан соң жұмыртқамызды салып, жұмсақ етіп, видеодағыдай қамыр илеп аламыз. Қамырын дайын болғаннан соң, оны пакетке орап, тындыруға шетке қоя тұрамыз. Содан соң біз салмасын дайындауға кірісеміз. 20-25% қаймағымызға қантымызды және де крахмалымызды қосып, біркелкі етіп араластырып аламыз. Содан соң жұмыртқамызды саламыз. Оны да араластырып, біркелкі етіп араластырып аламыз. Біздің пирогымызға жұмсақ және нәзік дәм беру үшін сгущенкамызды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Бұқтырылып дайын тұрған тарымызды тек қана тарысын саламыз, сүтін сал жібермейміз. Содан соң қызыл ірімшігімізді қосып, жақсылап араластырып аламыз. Біздің тынып дайын тұрған қамырымызды біздің формамызға салып, жайып, шанышқымен арасын тесіп шығамыз. Содан соң салмамызды салып, қызып тұрған духовкамызда 180-200 градуста пісіріп аламыз. Баршаңызға дайындап көруге кеңес беремін. Өте дәмді және ұлттық дәм береді.